Oynawa tongan baylar, satılmaydı. Ölçeri özen görgen, atılmaydı. Yerimden ömeri oynağı oran, alman marjanday boz, sarkıldaydı. Ал ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Жетісудың байлығын, Жетісудың ән күйін айтқымыз келіп, менің қандай екенімді халқымдан сұра, халқымның қандай екенін салтымнан сұра деген. Қазақ халқы әнге, күйге, терме, жыр жырауға бай халқымыз. Ассаламу алейкум деп айтамыз, атамыз қазақ. Талдықорғанның тарихы 1500 жыл деп айтады. Қараталдың оң жағы біздің аталарымыз анау Төлектің төрі дейміз Текелдегі содан бері қарай мына Дауылбайға дейін жатыр. Біздің атамыз Есберлі. Сол Орбұлақ шайқасына қатысқан адам, рубасы болған 40 жыл аттан түспей ел қорғаған Есберлі деп айтады. Оның ұрпақтары Отаршылым деп айтады. Мына жерде Үйген тас деп айтады. Бізде соғысқа Жоңғырға кетіп баратқан кезде әр жауынгеріне тас береді екен. Сол тастар сол әлі жатыр. Қазіргі жақсы өмірге жетіп отырғанымыз сол аталарымыздың арқасы деп есептеймін мен өзім. Мына бүгінгі жаңалық ертеңгі тарих деп жатады ғой. Сол сияқты мына тарихты біраз айтып жатырсыз. Тарихтың қойнауына кірген кешегі өмірден өткен біздің Дәнеш ағамыз да бар. Өнерге қатысы жоқ физика ғылымының докторы Қаден Балапанұлы деген ағамыз Мұқағалиға арнау деген бір толғау жазған екен. Дәнеш ағамыз ән жазған екен Мұқағалиға арнау деп, сол әнді орындап берейін. Дайын күнімен тең көретін туған айын балаусадай ұзатып қарлығашын құш жолымен іздеген ұлға ғайын қазағым не бір сұңқар арыс туған ғарышты ақылымен қабыстырған Мұқағали ажалдау бөгіп тұрып өлеңменен өмірдей таныстырған өлеңменен өмірдей таныстырған Шек болған ба қара жер қойынында Адам деген тірінің ойынында Мүшел уақыт өтіп тау тапсырғалы Мұқаңды да жер ана қойынына Өзім ған дол қара жер қақыраған, жыр аспаны бұтшыт боп шатынаған. Сағынады мұқаңдау сыздап жүрек, нәр алған шатын аудан шашыраған. Шатын аудан шашыраған Оу
Sızda jürük solkulda kan tamırlar, dalamda jürük sızdar san kabır bar. Пейлікен қазақтың маңдайын тар, жәратушу баста бір тәңір бар. Ода тағдыр жазылған пешенеге, шыдап жырау пешене нешелерге. Әлі қоймай қазағым келе жатыр, өкінішпен қарауын кешелерге. Өкінішпен қарауын кешелерге. Өлің жүр тарихта айтар кешедегі, ана тіл құдіретін еселеді. Ұрпақтар мұқаңдай өлмек емес, олар өлсе қазағым қосыледі. Ода тағдыр жазылған пешенеге, шыдап жырау пешене нешелерге. Әлі қоймай қазағым келе жатыр, өкінішпен қарауын кешелерге. Сарыөзек кентінің маңындағы Шоқан ауылының қасында Қоянкөз жайлауында кезек түрі деген өмір сүрген шешендігімен өзінің бұл кісіде ел басқарған өзінің заманының белгілі адамы болған. Сол Қоянкөз жайлауында отырса сырттан бөлтірік шешен кеп түсіп жатыр деген естиді. Аз ұлы өте айтып тастайтын адам. Одан кейін оның айтқан сөзі 30 тістен шыққан сөз, 30 рулы елге тарайды деп халыққа тез тарап кетеді. Кезектері онша жақтырын қырамай қалады келген, сәлемін жақсы алмай теріс қаран қырап отырса, бөлтірік шешен жұлып алғандай, астапыралла Құдай сақтай көр, бұл түйе баласы мен төре баласы басы бір қисайса мал болмайды деуші еді, Құдай өзің сақтай көр деген екен. Сонда тіліңе шоқ түскірай, тағы қандай дауыңмен келдің, айтшы депті төре, кезектері. Әнмен жалғастырып жібер, тағы да, мына отырысымызды қарапат болады. Рахмет. Жетісудың тағы да көрнекті композиторы, Сәдіғожа атамыздың бүл қазақ даласына кеңінен тараған әсем әндерінің бірі, аяулы әуездерінің бірі Сарбидай деген тамаша ән. Бұл Сарбидай деген тамаша ән негізі сол Сәдіғожа атамыздың айттырып қойған Бекзада деген сұлу қызына арналған ән. Сол Сарбидайын орындап берейін, қабыл алыңыздар. Біздің ауыл кетпеннің етегін дайау. Ерте шықсағам ауылың ау, жетем болғау Сарбидай. Сағындым қалғам ауылыңдай. Өй бәлі! Ақтамақтаған емдей, бір ескетсің ау. Айнал соқтаға бауылыңнан, кетемін боғаға ұсар бидей, сағындым қалғамда ұсыңдай. Есіктің алды талға ең, басыңда тұрма шаздайым, қалқата еске түскендей, сағынып сонда ұсағыр бидей әнін салғаған ем. Тарылмаға қай қойды қай, бастан бір күнау. Әуде!
Сенсіз өткен дүнияу жалған шіркен сар бидей сағындым қалғам даусыңдай Атарлтығы бағалыстан келгенім дая Bir maralday gerilip Şıksan şirken sar bideyi Sağındım kalkan mağulunday Esiktin aldı talgayen Basında turma şazdayım Kalkata eski tüskündöy Sağınıp sonda usağır bideyi Hänin salgağanem Esiktin aldı qağaragay, Kalkanın möldür janlaray, Kalkata eski tüskündöy, Jüregim ot bop jüregim şok bop janğa qanay. Sarbida eski tüskündöy, Ot bolup jürek şok bolup jürek jağanaday. Аңсағаным ауылым деген менің бір ғаламат ақынның сөзіне жазылған бұл ән өткіл әншілердің аузында жүр. Маған ылғи әншілердің өздерін тілектерін білдіріп отырушы еді. Сол әнді енді Алғысбегінімнің орындауында тыңдап көріңіздер. Барында жастық шақтың борқатып жүр дауылын жалын атқан кездер қайда білмедің бе ей бауырым Балау салып алғын күндер гүл шырайлы көктемдер көшін түзеп жөнеп бер дау алыста деп ауылым Кетелісте бер келетер сағындырдау жеңгемде Дархандала қош есті жүр-жүрлейді ай белдерге Бір егіздің сыңарындай қатар өскен қызғайдау Ол бір елес бұлдыр сағым ат байлатпас белдеуге Ey sağınışım salgan anama altın uyama ulama bal devrini mıntıktırganı dumanı bazar kavumum basılmaydav basılmaydav sağan degen sağınış şakıradı balgın şaktar kurgan sayran sağığı Anaşımның шуақ шашқан алақанын сағындым Ауламыздың әппақ ұлпа балапанын сағындым Отау құрып ер жеткен соң кеттім бәлдеп жырақтап Әкем әкеп шөгеретін саратанын сағындым Албарында жастық шақтың Бұрқатып жыр дауылын Жалын атқан кездер қайда білмедің бе ей бауырым Балау салып алғын күндер күл шырайлы көктемдер Көшін түзеп жөнеп бер дау алыста деп ауылын
Ey sağınışım salgan enem altını yama ulum bal devrini mını tıktırgan dumanı bazar kavumum basılmaydı av basılmaydı av sağan degin sağınmış şakıradı balgın şaktar kurgan sayran savun basılmaydı av basılmaydı av sağan degin sağınmış şakıradı balgın şaktar kurgan sayran savun. Мұратқан Егінбаевтың әні алыстағы ағайын. Ағайынан үшірген аңса белін Ağınğan jeter meken janı selimim Jel uğan qan baqtayın taqdırların Sızdattav jürgümde qanışa menin Quşağımda şop Mey basıp şattan atasıp qarıs allayın arnaңнан asıp kölkünde şaşıp asığa basıp kedi şağayın basayın asqındırma Köyüğüm dağ Sağınış buldu tağı Üyürül dağ Ağıttırgan ızgar jıldar Kan bastarım Adaskan taptın beni Üyüründü İzlemey jatalan bu Özlerin dağ Babadan kalgan mura Közlerin dağ Hayırga ketken tarap Kıymaslarım Aktardım jürek degey Sözlerim dağ Kuşağımda şu Kevdimi basıp Şattan atasıp Karı sallayın Arnağından asıp Kölkünde şaşıp Asığa basıp Kedi şağayın Arnağından asıp Kölkünde şaşıp Asığa basıp kedi şağayın. Jetsu jerinin önerin bir-birinden bölü qarauğa kelmeydi. Ol bir tutastılğa. Demek onu sol Jetsu'dun bir özeni bisil özenin arğı betmen bergi betinde Qazaqtın öneri men örkönetine ülös qosqan köptegen dauleskir küyşiler ötken. Sonun bir arğı bette kezinde Qonqay degen küyş ötken. 1890 yıldarı Şıngıstauda ötken sezdi 12 күйшіні жеңіп, саусағы үзіліп кеткен екен сол күйшінің. Сол жолғы съезде Абай Құнанбаевпен кездесіп, Абайдың Ақтолқын деген күйін Қытайға жеткізген адам. Кейін оның шәкірті атақты күйші Әшім Түңшеұлы, одан кейін оның шәкірттерін де қарап, міне сол күй бүгін елге жетті. Арғы бет пен бергі бетке танымал атақты Қожеке күйші бар. Күй туралы әңгіме болғанда Қожекенің есімі аталмауға бір күйі шертілмеуге болмайды. Сондықтан бүгінде тәкеңнен сол Қожеке күйшінің бір күйін көпшілікке шертіп берсе деген қолқа бар. Жетісу күйшілік мектебінің
негізін қалаушы осы Қожеке Назарұлы болып есептеледі. Батыр болған, қолбасшы болған. Арғы жақтағы өмірде өте қиын бір соңғы тартқан бір күйлерінің біреуі осы абақтыда көрген қорлығы соның бәрін тіл күйінде жеткізген екен. Қазір сол Қожекенің түрмедегі қинау деген күйін шертіп берейін. Қабыл алыңыздар. Талдықорғанға алғаш Шығыстан келе жатқан адам атақты қолбасшы Қабанбай батырдың ескерткішіне тәуетіп аттанады. Батыстан келе жатқандар болатын болса, қазақ тарихына із салған Қадырғали Жалайырдың ескерткішіне тәуетіп келеді. Шығысыңды батырың жасса, батысыңда ғалымың жатыр деген дүние. Ұрпаққа алдыңғы ата-бабамыздың өнегесі мен өсиетін қалдыратын ұлы жол деп айтуға болады. Қазақтың өнеріне, мәдениетіне, біліміне із салған бабаларымыздың ұлы еңбегінде біздің талдықорғандықтар кейінгі ұрпақтарға жалғастыру мен де танымал десек те қателеспейміз. Кешегі бабаларымыздың өнерін жалғастырып кейінгі ұрпаққа көпір боп отырғаны бар. Туындыны сіздің орындауыңыздан тыңдаймыз. Қапез Байғабыл ұлы атамыздың Үш мерке деген әнін тартып өтейін. Ауыл шырайына ахоу Тоғыз бұлақ семірген Ей жыралмайды Өңіңіз құлапай Кейбір жаман тамшыға ахоу Жет алмайды дәметіп Ей шаратқаннан Өңтеңі сұрапай Шет мерке, мерке, мерке қар-қара Кегенменен ау жердің көргала Білім алдым Ұстамбол, ахо Қазақтың ей тәлім бердім Ау баласына бай Өлгеннен соң құржылар Ақ ол
бағасынды кім жетер? Ей азаматтың, оу бағасын алай. Ах, оу, орта меркі, жет меркі, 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 қарқара кеген менен, оу жердің дұрғалай. Orta merke, şet merke, merke merke, har hara kegen menin, ol jirdin gör kalay. Joldubaydın änim. Ay bolmasa aspanda Adasadı kötürmesi ol kögüldam Kırbasadı söylü canım sözdün menin Ebugayı ögayayın Jaksalardın kevdesam Altın sandık kelt bolmasa ol sandıktayın Hem aşağıda söyle canım sözdün benim Ebugayı ögayayım Söyle canım, söyle canım sözdün benim Ebugayı ögayayım Jolda baydın sözünde Әрәмәнді қыздар кеген ол үстіней Көйлік сәнді сөйлі жаным сөздің бәдін Әбуғайы ұғайын Құрба құрдас өтінсе Ән шырқа деп домбырасыз ол айтаман Osa vende söyle canım sözdün benim Ebugayı ögayayım söyle canım sözdün benim Ebugayı ögayayım Altay Küyüşlük Mektebindeki Бейсенбай Дөненбайұлы деген кісі өткен Кербез сылқым деген күйді алып келіп отырмын. Әйми атты күйеу қайтыс болған жесір кісі болған деседі. Бұл жесірін жылатпаған сол кездегі ел жұрт 12 абақ керейдегі 11-нен өтсең де біреуіне тоқталасың деген екен. Сол кезде әйми атты кісі соңғылалығымен бейсенбі биге мен өзіңізден басқа көріп тұрған бекзатым жоқ. Қаласаңыз өзіңізге жар болып тұрмысқа шықсам деген екен. Бейсенбі би қасындағы жолдасы Мыңжанға әттеген ай бұл кербез сылқымға сөз ұстатып алғанымдай депті. Сол кісіге арнап кербез сылқым деген күйін шығарған екен. Бейсенбінің күйі кербез сылқым.
жер жана сөзсүмүз да осындай бир керемет казактын дәстүри туралы, ән, жырау, терме, күй туралы биздин жетсүдүн тамаша бир Домбыра улуттук телеарнасы келип отурган экен, миңда бир рахмет. Биздин аудан-аудандарыбызга халыктын араларына барып, талай-талай жерлерде маалыматтар алып, өнөрдүн бары халыкта. Сүйүнбайдан баштап Кенен атамыз бар, Жамбыл Marhumların bir avınıp zatatın çıkar yani. Bir kübletten ben soğuslerden ölenlerine ait bireyim. Kulash Payzeti babamız bojetken, student, okup zürgen, Jakeng'nin ağılına barıp kaytayık da biraz jastar dertip alıp, özlerinin kurubu kurdaslarını dertip alıp. Uzun ağaçka Jakeng'e amandasıp kaytayık da bargan eken deydi. Sözse Jakeng, Kölönkede kongurgurun şay dişip, jatsa art jağdı yığınan, on jağınan gelip. Jakeng, men geldim de berkelip, Kulash apamız. Еркелеге кеткен экен деди. Сонда карап Жакеңнин чыгарган өлөң экен. Алатаудың айгалау Жамбыл едім, Жамбыл едім. Кара сөзге келген дау Бол дедім угай ай угай угай ай угай Биек ағаш басын ау шығып алып Таң атқанша сайраған бол дедім угай ай угай угай ай угай деген кезде Kulash oñ jaq yığınan gelip "Kökö men geldim" dep yığın asla ketken eken. Soysa Kulashning bas ayağına qarap jañağı Jakeng. Qazam geldi qasım au, qızğaldaqtay qızğaldaqtay. Körür meken kärining janı jaqpay ugay ay ugay ugay ay ugay. Seni tapkan anandan aynalayın aynalayın Ün boyunda bir min joğarğım aqtay ugay ay ugay ugay ay ugay ugay ay ugay ay ugay ay ugay ugay ay ugay Дәстүрлүк ән дигәндә иң беренче авызга алынатын адам Дәниш Рахш. Әнче композитор, Казахстанның халык артисты, Талдырган қаласындағы Талдырган филармониясын құрып, өмір бойы сонда жұмыс жасап, Дәкеңнен сабақ алып, Дәкеңнің шәкірттеріміз. Мен сіздерге сол Дәниш ағаның шығармашылығынан, соғысының туындыларынан әндерінен айтып берейін. Ендеше сол Дәниш ағамыздың ұстазы Әсет Найманбайұлының Қоңырқаз деген әнінен бастайын. Қоңырқаз көл жағалап қаңқылдаған ай. Тезіліп көлігі ау қонып ай Салқында қонау Көңілді басының қы ойатқандай ау әңге сал Әңге сал қоңыр қазыдай Саңқылда қонау Аққау ісің қоңыр қаз бен шахи бағазай Айтқан мен тау соламайдай Ей бөңгіліден ау
көл жағалап ұшқан үрілеп ай. Салғандай түрлендер бау әнелеріне гау. Ән салсаң қоңыр қаздың әнені сала көтеріп, ой, көтеріп көңіліңі дай, көк көшеріп ебау. Ақау есің қоңырғаз бен шайбазай, айтқан мен таусылмайы дай, ey kömürde na. Sulu saz ensemblinin orundağında özümüzdün Taldıqorğan ənini tıңdawğa şaqıramız. Әр қазақтың осы дәстүрін іздеп келіп отырған теле студияға рахмет. Рахмет деген кейінгі шыққан жаңа әнімнің біреуі. Аллаға сансыз рахмет.
әлемді мына жаратқан. Анаға тағы рахмет ұрпақты жайып таратқан. Әкеге құнсыз рахмет алысқа мені қаратқан. Ұстазға ұлы рахмет ұстамдылықты ұнатқан. Әкеге құнсыз рахмет алысқа мені қаратқан. Ұстазға ұлы рахмет ұстамдылықты ұнатқан. Дос-жарандарға рахмет, күлдіріп кейде жылатқан. Бауырларыма рахмет, мұңымды тыңдап жұбатқан. Көрші-көлеңге рахмет, бөліскен сумен бұлақтан. Ағаларыма рахмет, ақылы кетпес құлақтан. Көрші көлеңге рахмет, бөліскен сумен бұлақтан. Ағаларыма рахмет, ақылы кетпес құлақтан. Ұстары жоқ қылышты өткірінен не пайдау? Бірлігі жоқ тұлыстың көптігінен не пайда? Ішіне адам кірмесе сарайыңнан не пайда? Араласып жүрмесе ағайыннан не пайда? Ішіне адам кірмесе сарайыңнан не пайда? Араласып жүрмесе ағайыннан не пайда? Өмір деген көлекен, жүзіп жүріп өтерсің. Дүние деген шөлекен, еңбекпен зорға жетерсің. Алтыннан сарай салсаң да, бәрібір тастап кетерсің. Тіршілікте сыйласаң, мұратқа сонда жетерсің. Алтыннан сарай салсаң да, бәрібір тастап кетерсің. Тіршілікте сыйласаң, мұратқа сонда жетерсің. Еліме ерекше рахмет, қадырын түсінем жырақтан. Халқыма сансыз рахмет, қайтпайтынсын мен сынақтан. Еліме мәңгі рахмет, тұратын түрлі сынақтан. Рахметке лайық жандарды көргім келеді жұмақтан. Өмірге мұна рахмет, тұратын түрлі сынақтан. Рахметке лайық жандарды көргім келеді жұмақтан. Аллаға сансыз рахмет, әлемді мұна жаратқан. Рахметке лайық жандарды көргім келеді жұмақтан. Рахметке лайық жандарды ой көргім келеді жұмақтан. Белі бұралған қызымыз, келіншектер, әжелеріміз отыр. Кісілерге арнап бір қыздар туралы бір ән айтсақ. 11 қыз деген әнді Қалибек Қуанышбаев айтып өткен екен. 16 қыз деген әнді Ғарифолла Құрманғали атамыз айтқан. Дәнеш ағамыз сол 11 қыз бен 16 қызды қосып 27 қыз қып айтқан әні бар екен. Ал енді қыздардың атын санап отырмыз. Ой, дегеніңе айтайын. Әрияйдай қатипам көп тұрдым аулыңыдай. Жарымы айдай мағияй шағияй әминай нағибай әлимай жазирай нәзирай рәбинай.
sağındım Zeynep. Ab bul bul canıl Ayşe şağı sağıyan sağı sarjam mülküm bir ver sılkım Kamal Jamal anar janar Ulcan Gülcan Ayman Şolpan Karim Ali Paş sağındım sen o Zina Şayyam. Topa tura köngle bolsa katipa bir teyin eşiğe dayı sarmay dayı mağiyay şağiyay eminay nağimay elimay cazire nazire rabinay sağındım zeyne canım ay habbul bul canım Ayşe şağı sağıyan sağı sarım mülküm bir ver sılkım Kamal Jamal anar janar Ulcan Gülcan Ayman Şolpan Karim Ali Paş sağındım sen o Zina Şayya. Bata Kazak'tın altın kazığı Ruhani azığı деген de söz var. Уа Кудайым оңдасын, тынысы кең мынау тірлікте еш жамандық болмасын. Қапалы боп қария, қалың ойға шомбасын, бесіктегі бөбектің башайлары тоңбасын. Көк аспанның төрінде көк байрағын жайнасын, елім деп туған ерлері қыран құстай самғасын. Ортамыз толып ырысқа, тыныш өмір орнасын, тыныштықтың ордасын Periştiler korgasın, arvak bitken jar bolup, Kıdır babam koldasın. Tevelsiz mınav kazak elinin jaksı dastırı şalgasın tau. Urpakka jaksı dastırı kaltır üstün, kazak elinin Allah yolunu oğarsın, Allah akber. Evet.